4 сынып оқушысы мен Базарбай Ақылбек. Бүгінгі күнімді жеңгем және анаммен кітап оқуға арнадым. Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз отбасымызбен ауданымыздағы орталық кітапханаға келдік. Бұл кітапханаға біз негізі жиі келеміз. Өзім жиі келіп кітап оқимын. Бүгін өзімнің келініммен баламды кітапханаға ерте келдім. Бұл келген себебіміз баламды осы жақтағы кітаптармен таныстырғым келді, осы кітапханамен таныстырғым келді. Біз кітапты жақсы көретін, жақсы оқитын оқырман отбасымыз. Сәлеметсіздер ме? Мен бұл кітапхананың тұрақты оқырманымын. Маған осы кітапхананың коворкинг орталығы қатты ұнайды, себебі бұл жерде демалып, емін-еркін кітап оқып отыруға өте ыңғайлы. Бүгін Ақылбектермен еріп кітапханаға келдім. Кітапханаға жаңадан кітап келіп түскен екен. Бұл кітапты маған ұнап тұрған жері екі тілде, қазақша және ағылшынша әңгімелер бар, сөздіктер бар. Ақылбек тек Гайдар балалар кітапханасында ертегі оқып қана шектелмей, осындай өзінің болашағына көмектесетін, тіл білуіне көмектесетін кітаптардың бар екендігін көрсетіп жатырмын. Ақылбек жаным, қараш, мына кітапта Поляна кітабында сөздіктер бар екен. Осында сен мысалы қиын деген сөздің ағылшынша қалай айтылу керектігін үйренетін боласың. Ертең 3 ай демалыста үйде бос жатпай осы кітаптарды алып оқуға кеңес беремін. Толыбай Абылаев, бабалар мен балалар. Арғы бергі тегімді, өзімше мен түгендеп, санап іштей сенімді, саусағымды бүгімгеп. Түзеп демде қатесін, зерек бала ұғады. Бабам, атам, әкешім ең бірінші тұрады.